И ассалаумағалейкум, достар, сіздермен мен Вирсус. Бүгін біз осындай керемет чемпионат ойнайтын боламыз Бравл Старста. И мен қасымда Кызы Мука, мен кландағы, иә, кландағы игрок. И бүгін біз осындай чемпионат шығып, соны ойнайтын боламыз. Лайк аямайық, достар, и подписаться кнопкасын басып кететін боламыз. Ой, басып кетейік деген ғой, басып кететін боламыз деп. Иә, жақсы. И бізде осындай бірінші осындай не осындай. Иә, осындай захват кристалл. Захват кристаллов режимі, иә. Что-то қателесіп кетіп жатырмын, енді асығып, иә, мінекей ойнап жатырмыз. Бізде қарсыласында Нита бар, Роза бар. Иә, Нита, Роза и кім мынау? Иә. Ұмытып қалдым, осы жерде жүреді тығылып. Жақсы, иә, біздің командада что-то ұтып жатыр енді. Вольт и Вольт. И бізде Кызмука, иә, бізде осындай, иә, байтсын атын тағы да ұмытып қалдым енді, аю дейсіздер. Иә, біз Нита өзінің аюын жіберді, енді аю бізге зат емес, упор емес, соперник емес, біз оны оңай жеңіп тастаймыз. Аха, и біз мына Роза абайлау керек енді кішкене. И қашып кетті. Негізі басында мен Брукты затқа алып алғанмын енді. Кішкене нокаут болады деп ойлап, жоқ, игра за поимку болады деп ала салған едім, оказывается, бұл зат екен. Қателесіп кеттік. И бізде Нита АФК пайдаланып кетейік, бүйтіп ульта жинап. Аха, и бізде гиперзарядпен осындай бомбардировка жасап жібереміз. И Кызмука хорош, жақсы ойнайды екен, мінекей. Кызмука үшін лайк басып кетейік, достар, иә, мінекей. И бізде и осылай ұтып кеттік, достар. Иә, мінекей, бірінші бойды ұттық. Аха, мінекей, бізде енді звездный игрок деп жатыр екен, жақсы, рахмет. И бізге стар дроп, и ішінде сверхредкий, ештеңе түспейді, жақсы. И бұнан да ала салайық. И бұл жерде редкий, бұл жерде ештеңе түспейді, жақсы. И бұл жерде біз осылай оңай бүйтіп жинай жүре береміз. Аха, мінекей, мыналарды бүйтіп ата берейік. Ой, жақсы болып қалдық, енді ештеңе етпес енді. Біз ұтып жатыр, главное ұтып қалмау керек енді. И бұл жерде Пок мынаны мешать етіп, жаман хит етіп жатыр ананы енді, бұлар ультамен. Ай, зат қолданып ұмытып кеттім. Гиперзаряд қолдану керек. И бұлар қашып бара жатыр. Достар, артын қуалау керек. Жетсеміз бе? Что-то бұлар тым қатты жүгірді. И мына Кольт бар еще. Гиперзаряд қолданып қашып кетейік. Ай, қолдан жетіспей қалдым, достар. Ай, ұтылып қалдық, достар. Ай, бастамай жатып уже ұтылып жатыр. Бірінші поражение, что-то қателікті жасап көңіл түсірмейміз енді, достар, енді. Эміз алдым бұл жолы. И бұл жерде бізде уже мінекей. Осылай, осылай. Ұтып тастадық, достар. Иә, лайк аямайық, достар. Звездный игрок. И бізге стар дроп беру керек. Аха, мінекей, екінші победа дейді. Стар дроп ашамыз, редкий, бұл жерде түспейді. И біз осылай жинап алдық. Қаша беріңіз, енді қашып бара жатырмыз, енді артқа қарай атып кету керек. Ай, мен өліп қалдым енді мына жерде. Аха, мінекей, и бізде жоқ. Мынаны өлтіру керек енді. Опа, хорош, Мико. Мико, хорош деп комментарий жазып кетіңіздер. Мінекей, и ай, жоқ, абайлау керек енді. Енді главное қашу керек. И мына стенамен қорғап қалады. Так, что там? Не істей аласың? Ештеңе істей алмайды. И бұл біздің тағы бір келесі победамыз. И олар ана шөпте деп ойлап бара жатыр. А, жоқ, бұл мына шөпте. А, что там? И победа, достар. И осылай біз затты болған секілдіміз енді. Ну, енді осы бірінші уровеньді өтіп болдық. Награда за, ой, кристаллов, иә, в общем, ограбление келесі. Иә, ол жолы бізде қандай карта? И бізде осы карта екен. И мен бірінші ойынға Бұл алдым. И Мука бізде осындай паровозик алды. И Фрэнки, екі танк, и осындай паровозик. И біз енді мына жақтан кіріп кету керек. Шелли опасный жалпы. Күтіп алу керек енді, жақыннан близкий күтіп тастау керек. О, жоқ, енді ультаға қарсы енді Шеллидің ультасы енді имба, енді бәрі біледі. Бұл база. И біз мына ұту енді қиын. И біз осылай қатырып тастап ұтып кетеміз. И бізде ульта бар. Ульта бар, достар. И осы ультамен кіріп кетіп урон. А, жоқ. И біз, опа. Ай, ай, ай. Ящик қорғап қалды, а так болмаған кезде Көп хпсын азайтып тастайтын едік. И бұл жерде біздің паровоз деген сильнее ғой. Мука сила ғой, мука. Қызы мука сила. И бұл жерде Джессиді атамыз, бірақ турелкасын иә қатырып тастаймыз. И оны да өлтіріп тастайды. Фрэнки хорош. И бұл паровозикті абайлау керек. Мына жерде тағы бір жүр. Мына Шелли, біздің паровоз екеуі жарысып жүр енді. Иә, чоттан бұл жерде не болып жатыр? Иә, главное абайлау ойнау керек енді. Біздің задача енді танк. Ай, жоқ. Турелка енді екі жақтан екеуі атып тастады енді. Ну и ничего енді, бізде біз қазір ұтып жатырмыз, бізде 18% қапты енді, бізде әлі 49, ну почти жартысы бар әлі. И біз осылай мына Джессиді құртамыз. И бұл жерде оның турелкасы бар. Ай, жоқ, мына паровоз келіп қалды. И победа, достар. Аха, мінекей оңай өтіп кеттік бұл уровеньді де. Жалпы қасымызда енді жалпы 3 игрок көп ойнаған жақсы. Бірақ енді бізде бір игрок әзірше жоқ, өйткені қазір кеш болып кетті сағат. И біз осылай менен Джесси ала салдым енді, манағылар жақсы ұтып жатыр екен. Кішкене бұлға өйтіп зат істемей ақ қояйын деп. Кішкене енді қиындау болады, как никак танк ближнийда көп ату керек. И бұл жерде бойцер, дальний бойцер, и былай алып тастап жатыр. И турелканы қойып тастаймыз. Теперь ай, менің жадым толық жетіспеді. Ну сонда да көп хпсын азайтып тастады. Иә, мінекей достар, қарап тұрсаңыздар 12. И победа, достар. Тағы бір победа қалтада дейсің ғой. Аха, міне звездный игрок мука. И стардроп ашамыз. И иә, ештеңе түспейді. Аха, мінекей бұл жерде Нита бар. Абайлау керек. Уже ұтылып қалдық енді. Екінші поражение. Иә, өкінішке орай. Но ештеңе етпейді. Алда жеңеміз. Бұл жолы Рико алып едім енді, имба боец деп ала қойып едім. Бірақ енді өзім ойнай алмайды екенмін бұл боецпен. Бекер алдым жалпы. Манағы булым жақсы еді. Кішкене ойнап жүрген, ал Рикомен енді менікі емес екен, кішкене үйрену керек. Скилл жетпей қалды десем де болады. Команданы айыптауға келмейді. Бұл менің қателігім болды енді ол жолы. И бұл жерде бір пысақ беріп жатыр екен, алып тастай. И бұл жерде дым түспейді бізге. И орынға аз қалыпты, қараңыздар достар. И бұл жолы енді Нита алдым енді. Көреміз енді. Жалпы енді жақсы екен. И бірақ енді зат бас жетіспедім ганжет. Сонда да көп қыпсын азайтып тастады енді. Нитамен жалпы дұрыс ойнай алмаймын енді. Опа, и победа, достар. Лайк аямайық, достар. Иә, бұл жолы да Мука жақсы ойнапты, қызы Мука. Қызы Мука топ. И бұл жерде бізде стардроп ашамыз. И ештеңе түспейді. Бұл жолы енді Эль Примо алдым. Бұл жолы енді Броу Бол келесі затымыз. Енді задание уровень. Аха, мінекей бұл карта енді. Базовый карта енді, көп жерде көп ойнадым. Ранговый бойда. И біз мына тикті өлтіріп тастайық. Бұл жерде біреу жүр екен. Аха, и апа. Ну хорошо. И бұл жерде ульта. А, бұл тек енді жақсы бұның. Өз сондай, кстати, супер силасы бар. Урон берсең аласың обратно. Жақсы, иә, бұл жерде. Ну енді Рикомен бұл үшеуі енді жақсы келісіп қалған боецтер екен. Ақылдасып алған сияқты. Но ё-моё, достар, мына ұлықтар қалай-қалай ұшып жатыр. Ё-моё. Ё-моё, мына енді мына мықты ойнайды екен енді. О, бізге бір гол салып кетті. Абайлап ойнау керек енді. Тағы бір пашені алып қалмау керек. Иә. Былай секіреміз и крабтың басына тиіп. Ой, жоқ. Ну слишком екен енді Рико. И бізге гол салып, ай, гол салып кетіп жетіспей қалдық. Өкінішті, иә. Тағы бір поражение. И бұл последний поражение, достар. Өкінішке орай. Ну біз енді ештеңе етпейді, бұл жай ғана ойын, ондай ойындардың әлі талай болады. Енді бұл жерде енді менен кетті кінә, енді Микодан кешірім сұраймын енді. Иә, кішкене бот құсап ойнағанымыз бар енді. Кішкене ойнап үйрену керек, скилл көтеру керек. Ну, осымен видео аяқталды, достар. Алдағы уақытта, білмеймін енді, жаңа идеялар болса, комментарий жазып кетіңіздер, басқа қандай ойындар болса ойнайтын. Иә, бұл скин неге таңдалмай тұр? Иә, мінекей. Жақсы. Иә, достар, сіздермен болған Вирсус. Арнаға кіріп, лайк басып, подписаться кнопкасын басып кетейік. Алдағы уақытта қызықты видеолар түсіретін боламын. Қош, сау болыңыздар, достар.